Қайырлы күн, құрметті ханымдар мен мырзалар. Добрый день, дамы и господа. Бүгінде бабаларымыз аңсаған тәуелсіздіктің көк туы аспанымызда желбіреп тұр. Баршаңызды тәуелсіздік күнімен құттықтаймыз. Канун Дня независимости мы поздравляем всех казахстанцев с праздником. Нұрсұлтан Назарбаев қорының ұйымдастыруымен жыл сайын өтетін алтын тобылғы әдебиет жүлдесінің марапаттау рәсімін биыл жаңа онлайн форматта тамашалауға шақырамыз. Да, знаменательно, что именно в эти праздничные дни мы начинаем ежегодную премию присуждения литературной премии фонда Нурсултана Назарбаева «Алтын тобылғы 2020». И она впервые проходит в новом для себя онлайн-формате. Но мы верим и знаем, что для наших талантливых и творческих людей нет границ. И верим, что вас переполняет такие же яркие эмоции и чувства. Елбасымыз ерекше мән берген алтын тобылғы әдебиет жүлдесінің мақсаты қазіргі заманғы көркем әдебиетте жаңа буынның өмірлік философиясын көрсететін қазақстандық талантты жастардың атын шығару. Қазіргі әдебиетті заманауи деңгейге дейін көтеруге ықпал ету және көпшіліктің отандық әдебиетке деген үлкен қызығушылығын ояту. Да, действительно, в вашем лице мы приветствуем сегодня молодых и талантливых людей, которые пишут своим творчеством литературу, отечество и родную культуру. Вы, дорогие наши писатели, мыслители, поэты, вы голос молодого Казахстана, вы его будущее, и в вашем каждом слове, огненном, честном, бьется пульс нашего времени. Әдебиет жүлдесін өткізуге бастама салған Нұрсұлтан Назарбаев қоры болатын. Биылғы ұсынылған шығармалар ішінде еліміздің түкпір-түкпіріне жеткен қазақстандық жас қаламгерлердің Абайдың 175 жылдығына арналған үздік әдеби туындыға ерекше мән беріле отырып, байқаудың арнайы номинациясы екенін атап өткіміз келеді. Салтанатты рәсімімізді ашпас бұрын қордың дамуына, өркендеуіне үлкен үлес қосып жүрген Нұрсұлтан Назарбаев қорының атқарушы директоры Қанат Жұмабаев мырзаға шексіз алғысымызды білдіреміз. Итак, слово для приветствия предоставляется исполнительному директору фонда Нұрсұлтана Назарбаева Канату Жұмабаеву. Құрметті алтын тобылғы байқауының қатысушылары, алтын тобылғы әдеби сыйлығының марапаттау рәсіміне қош келдіңіздер. Жыл сайын сыйлық жас қазақстандық ақындардың, жазушылардың, есімдердің айқындайды. Бүгінде біз 5 номинация бойынша жеңімпаздарды жариялаймыз. Уважаемые финалисты конкурса «Алтын тобылғы», литературная премия «Алтын тобылғы», 6-й год организуемая фондом Нурсултана Назарбаева, является одним из тех проектов, который из года в год набирает свою популярность. Если в 2015 году на участие в премии было подано 120 произведений, то в текущем году поступила 161 работа со всех регионов Казахстана. В этом году, к сожалению, пандемия внесла свои коррективы в нашу работу. И мы, учитывая риски, проводим финал конкурса в онлайн-режиме. Но тем не менее радует то, что в этом году поступило еще больше интересных работ от юных талантов. Мы благодарны каждому участнику за проявление интереса к конкурсу, за оригинальное произведение. Авторские произведения – это интересные истории, жизненные и вымышленные истории. Они посвящены доброте, нравственным качествам людей, великим личностям страны, традициям и достижениям Казахстана. В этом году в честь великого поэта и философа Абая Кунанбаева мы учредили специальную номинацию «Абайдың 175-ші жылдығы тақырыбына арналған үздік әдеби туынды». Десятки творений наших молодых авторов способствуют укреплению в обществе духовных ценностей, развитию литературного творчества в нашей стране. Конкурсанты премии являются примером успешности для тех молодых людей, которые только начинают свой путь литературного творчества. Хочу поблагодарить всех участников и победителей премии за активность. Желаю вам благополучия и новых успехов в творчестве.
Мы благодарим вас и начинаем церемонию награждения. И через несколько минут мы назовем имена тех, кто стал самым лучшим в 2020 году. А пока мы хотим напомнить, в каких номинациях наши участники представили свои работы. Олай болса номинацияларға кезек берейік. Жылдың үздік прозасы. Лучшая проза года. Жылдың үздік драматургиясы. Лучшая драматургия года. Жылдың балаларға арналған үздік шығармасы. Лучшее детское произведение года. Жылдың үздік поэзиясы. Лучшая поэзия года. Және алтын тобылғының арная бас сыйлығы Абайдың 175 жылдығына арналған үздік әдеби туынды. Этот год стал вызовом для всего мира. Но голос наших талантливых авторов и рупоров эпохи звучит все так же звонко и вдохновляюще. Құрметті көрермендер, алтын тобылғы 2020 байқауының қазылар алқасымен таныс болыңыздар. Марғұланова Әлкей, председатель жюри, заместитель исполнительного директора фонда Нұрсұлтана Назарбаева. Оразалин Нұрлан Мырқасымұлы, жазушы, қоғам қайраткері. Нұрғанат Жақыппай, режиссер, педагог, художественный руководитель театра «Жастар» города Нұрсұлтан. Қанапиянов Бақытжан Мұсаханұлы, ақын, жазушы, сценарист, Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері. Малдыбаев Сабит, заместитель главного редактора акционерного общества «Республиканская газета. Казахстанская правда». Тараков Александр Юрьевич, журналист, общественный деятель. Жүнісбеков Болат, жазушы, абайтанушы, ұлттық кітапхананың ғылыми хатшысы. Шауеев Азат Садметович, директор фонда развития государственного языка. Дәулеткерей Кәбұлы, ақын, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Ерлан Жүніс, Қазақстан Республикасы мемлекеттік дарын сыйлығының иегері, Егемен Қазақстан газетінің тілшісі. Оларбек Нұрғалымұлы, жазушы, ақын, алтын тобылғы әдеби байқауының жеңімпазы. Слово для приветствия участников конкурса «Алтын тобылғы 2020» предоставляется заместителю председателя жюри конкурса, поэту, драматургу, государственному деятелю Нұрлану Мырқасымовичу Оразалину. Әдебиетке жасалған қамқорлық ол ұлтқа жасаған қамқорлық. Ұлтқа жасаған қамқорлық дейтін сөздері ол ұлттың негізгі мәйегі секілді. Ал ұлт әдебиеті қай кезде де сол ұлттың өзінің алтын өзегі секілді отырады. Сондықтан алтын тобылғы деп отырғанымыз тобылғының тамыры мықты болады. Проза, поэзия, драматургия, әдебиет жанрлары бойынша содан кейін сол уақыттың талабына сай үлкен іргелі келелі тақырыптарға сай гран-при деп жатамыз ғой, үлкен бас жүлдеге сол 5 номинация бойынша конкурс міне жарияланғалы 6-шы рет өтіп отыр. Осы жолғы конкурстың жөні бөлек. Бұл біріншіден жаңа қайталап айтамыз, Абайдың әлемдік кеңістікке шыққан пайғамбар ретінде ұлы тұлғаның рухына арналған бәйгеде лайықты шығармалар болды деген сөзді айтуға тиіспіз. Ұйымдастырушыларға осы конкурсты алғысымызды айтамыз. Ал енді бәйгеге қатысып озып көрген жігіттерге құтты болсын. Бұл басы болсын үлкен әдебиеттегі. Үлкен әдебиеттің мәңгілігі ұлттың мәңгілігі. Мәңгілігі адамзаттың өміріндегі өмір рухани кеңістікті, тазалықты қамтамасыз ететін критерий болды. Сондықтан жеңістеріңіз құтты болсын, жас достар, оқырмандарыңыз көп болсын. Әдебиетіміздің болашағы нақты үлкен еліміздің болашағы мәңгілік болсын деген тілекпен құтты болсын дейміз. Этот фонд он проявил, можно сказать, большое, огромное усилие для развития казахской, казахстанской литературы в нашем пространстве. Вот видите, сам по себе даже тот принцип, который стоит во главе в углу, это год Абая. Поэтому мы старались поднять планки для молодых, а также для развития, которое могло бы
создать условия для развития большой литературы. Поздравляю вас всех, мои молодые сверстники, что вы, не теряя надежду, работаете в этом очень трудном, но благородном деле, деле литературы. А это самое главное. Спасибо. Нурлан ағамызға алғысымызды білдіреміз. Звучат торжественные фанфары, а значит сейчас, Даурен, мы с тобой назовем имена победителей конкурса «Алтын тобылғы 2020». Жылдың үздік проза номинациясының жеңімпазы, мәжүсілер хикаят үшін халықаралық Түркістан газетінің тілшісі Бақытбек Қадыр марапатталады. В номинации «Лучшая проза года» присуждается Бахытбеку Кадыру. Құттықтаймыз! Құрметті көрермендер, онлайн форматта болған соң жеңімпаздарды тек тікелей эфирде ғана құттықтауға мүмкіндік болып тұр. Сондықтан Бақытбек мырза, сіз эфирдесіз, сыйлығыңыз құтты болсан, қуанышыңызбен, көрермендеріңізбен бөліссеңіз. Рахмет, бұл мен үшін бір күтпеген, әрі өте жақсы жаңалық бұл. Әр нәрсе дер кезінде деген сөз бар. Биыл ордалы 30 жасқа толған кезде осындай еліміз бойынша үлкен бәйге ұтып алып отырғаныма өте қуаныштымын. Мынау жүлде шығармашылық адамға дарын бермей, арын береді деген сөз бар. Барша осы бәйгеден жүлде алып отырған қаламдастарыма құтты болсын. Қаламдар қарымды болсын, тәуелсіздік мерекесі құтты болсын, еліміз тыныш болсын. Бақытбек мырза, тілегіңізге рахмет. Әрқашан да осындай биіктен көріне беріңіз. Енді келесі номинацияға көшсек. Жылдың үздік драматургиясы. Духовные искания казахстанских драматургов вдохновили на создание настоящих шедевров, актуальных и сегодня. Но театр, Даурен, и тебе известно, это эксперимент, это поиск, прорыв, обнажающий самые острые вопросы современности. Дұрыс айтасын, Сағыныш. Әдебиетпен тығыз байланысқан өнер – театр. Драматургия болмаса, театр өнері жандан басады. Итак, в номинации «Лучшая драматургия года» победу одержал молодой драматург из Алматинской области. Куэгер драмасы үшін Алмат облысы Түрксіп ауданы Қайрат ауылынан Қолғанат Мұрат жеңімпаз атанды. Құттықтаймыз! Тікелей эфирге қосылып отырған болса, Қолғанат мырзаны тыңдасақ. Баршаңызға үлкен рахмет! Алтын тобылғы байқауының жүлдегері болам деп әсте ойлаған жоқ едім. Осындай жас қаламгерлерді қолдап, жаңа есімдердің шығуына мүмкіндік жасап отырған Нұрсұлтан Назарбаев қорына, сонымен бірге осы Алтын тобылғы байқауының ұйымдастыру алқасына үлкен алғысымды айтамын. Әрқашанда қордың беделі артып, еңбектеріңіз жана берсін, рахмет. Сізге де алғыс білдіреміз. Және де драмалық шығармаларыңыз театрларымыздың репертуарын толықтыра берсін. Сыйлық құтты болсын. Жылдың балаларға арналған үздік шығармасы номинациясы бойынша жүлдені табыстайтын кезек келді. Патриарх казахской детской литературы, чей 125-летний юбилей мы отмечаем в 2020 году, Сапарғали Бегалин любил повторять, что никогда не разговаривать с детьми, приседая для этого на корточки. Он говорил с ними с высоты своего роста, на равных. Писать для детей – особое искусство. Қаздар алқасының шешімімен жылдың балаларға арналған үздік шығармасы номинациясының жеңімпазы, күннен келген батыр шығармасы үшін Тараз қаласының қаламгері Хамид Есемановқа бұйырды. Құттықтаймыз! Егер Тараз қаласымен байланыс болса, Хамидті тыңдайық. Хамид мырза, сіз эфирдесіз.
Құрметті әріптестер, құрметті қаламдастар, барлықтарыңызды биылғы Алтын Тобылғы байқауының жүлдегері атануларыңызбен құттықтаймын. Аталған байқауды ұйымдастырған Нұрсұлтан Назарбаев қорына, мемлекеттік тілді дамыту қорына алғысымыз шексіз. Әрине, бұл үлкен жүлде. Сондықтан да алдағы уақыттарда да осындай байқаулар жиі ұйымдастырылып тұра берсін дегім келеді. Қазақтың ұлы сөз өнері жасай берсін, тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Сізге рахмет, Хамит мырза. Қаламыңыз мұқалмасын, жас оқырмандарды қуантудан шаршамаңыз. Алтын Тобылғы сізге шалқар шабыт сыйласын. Рахмет. Жылдың үздік поэзиясы номинациясы бойынша жеңімпазды марапаттауға кезек берейік. По меткому выражению поэты, глашатая великих истин и великих тайн жизни, в их творчестве мы узнаем себя, крылатую душу казахского народа. Но они и дерзкие экспериментаторы, новаторы, ведь поэзия – самый динамичный и пластичный вид литературы. Жылдың үздік поэзиясы номинациясы бойынша «Дала жырлары» шығармасын қазылар алқасы үздік деп таныған Қарағанды қаласының жас жазушысы Жәнібек Әлиман жеңімпаз атанды. Лучшим поэтом 2020 года в конкурсе «Алтын Тобылғы» стал Жәнібек Әлиман. Құттықтаймыз. Жәнібек, баршамыз қуанышыңызға тілекшіміз. Сіз тікелей эфирдесіз. Расында да мерейлі сәт. Армысыздар астаналық ардақтағайын қадірменді құрметті қазылар алқасы, құрметті қаламгерлер, қатысушы қаламгерлер, баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Біз күтпеген сәт, мерейлі сәт, төбеміз көкке екі ақ елі жетпей тұр. Алғысымыз шексіз. Бұдан да былай осындай үлкен додалы жиындар бола берсін, бәйгелер бола берсін. Баршаңызды осы жүлдегерлерді мерейлі сәтімен құттықтаймын. Сізді де құттықтаймыз. Әрдайым шығармашылық биікте көрініп, жазарыңыз сарқылмасын. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев «Абай аманаты» мақаласында Абай Құнанбайұлы тұлғасы да сондай аралық кезеңнің жемісі. Ескінің соңымен жаңаның басын жалғаған алтын көпір. Ұлы ақын дана ойшыл Абай 19-шы және 20-шы ғасырлар тоғысындағы ағартушылық немесе ояну дәуірінің көшбасшысына, елдің болашақ бағдарын айқындап берген рухани темір қазығына айналды деп жазды. Абай – бесценная духовная опора, золотой мост, связывающий поколения и страны. Его наследие принадлежит сегодня всему человечеству. Поэтому самой главной и почетной в 2020 году стала специальная номинация «Лучшее произведение, посвященное 175-летию Абая». Ол жүлдені табыстар алдында адам баласы айтып келген сөздің асылы, шын жақсы өленді ердің ері тоғызады. Шын жақсы өлеңнің өзі де даналықтың айғағы дейтін ұлы ақын Абайдың шығармасына кезек берейік. Алдарыңызда Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Әділ Ахметов. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегі шымыр келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанса сөз арасы, ол ақынның білімсіз бишарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбін адам, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Өлеңге әргімнің ақ бар таласы, сонда да солардың бар таңдамасы. Іші алтын, сырты күміс сөз жақсысын, қазақтың келістірер қай баласы. Бұрынғы ескі биді тұрсам барлап, мақалда байтады екен сөз қосарлап, ақындары ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармап. Ескі беше отырмын бос мақалдап, ескі ақынша мал үшін тұрмын зарлап. Сөз түзелді, тыңдаушы, сенді түзел, сендерге де келейін енді аяңдап. Батырды айтсам ел шауып алған талап, қызды айтсам, қызықты айтсам, қыздырмалап, әншейін күн өткізбек әңгімеге
тыңдар едің әр сөзін мыңға балап. Ақыл сөзге ынтасыз жұрт шабандап, көнгені мақ соған деп жұр табандап. Кісімсіген жеппетер білімсіз көп, жіберсем өкпеліме көп жамандап. Амалдап қарағайды талға жалғап, әргім жүр алар жердің ебін ғамдап. Мақтан қуған малқымар нені қалсын, шықпаса мыңнан біреу талғап-талғап. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыр келсін айналасы. Абайдың 175 жылдығына арналған үздік әдеби туынды арнайы номинациясы. Ол арнайы номинациясы Қазылар алқасының шешімімен екі жеңімпазға бұйырды. Олай болса, осы басты сыйлықтың жеңімпаздарымен танысайық. Біздің бірінші жеңімпазымыз Шыңғыстау, Мінәжат, Хәкім атты өлеңдер топтамасымен Нұрсұлтан қаласының қаламгері Ұмтыл Зарқанұлы иеленді. Құттықтаймыз! Ұмтыл, сіз тікелей берге қосылған болсаңыз, мархабат, қуанышты тілегіңізбен бөлісе отырыңыз. Армысыздар, шын жүректен қуаныштымын. Баршаңызға рахмет. Қаламгері үшін осындай аламан бәйгелерден шығармалары топ жарып келіп жатса, содан өткен қуаныш, содан өткен мәртебе болмайтын шығар. Тұңғыш президент қоры жыл сайын ұйымдастыратын осы Алтын тобылғы әдеби бәйгесі биылда жалғасын тауып жатыр. Бұл қаламгерлер үшін үлкен мүмкіндік. Сондықтан осы конкурсты ұйымдастырушыларға, әділқазыларға және өзімен бірге бақсына қатысып жатқан әріптес қаламгерлердің баршасына шын жүректен рахмет айтамын. Бәріңізге осы кеш құтты болсын. Келіп жеткен тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Еліміз аман болып, жұртымыз тыныш болып, әдебиетіміздің биігі аласармай, көктуіміз әрқашан биіктен желбірей берсін. Баршаңызға рахмет, амандықта болайық. Айтқаныңыз келсін, сізді де мерекеңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Оқырмандарыңыз көп болсын, биіктей беріңіз. Абайдың 175 жылдығына арналған үздік әдебиет туынды арнайы номинациясының екінші жеңімпазы Алматы қаласы Жас Абай эссесінің авторы Бағашар Тұрсынбайұлы. Құттықтаймыз! Рухани мәдени астанамыз Алматыдан тікелей эфирде Бағашар Мырза қосылып отыр екен, сізді тыңдайық. Рахмет. Бүгінгі барша жеңімпаздарды бүгінгі жеңісімен құттықтаймын. Әрқашан жастардың шығармашылығына қолдау білдіріп, демеу болып жатқандарыңызға рахмет. Бұл бәйге жастардың қаламына, ойына қуат беретін дәстүрлі бәйгеге айналды деп ойлаймын. Сондықтан үзілмей арғартай жалғасса беруіне шын жүректен тілектеспін. Әрине, жалғасын таба берер сөзсіз. Сіздің де қаламыңыздан құнды дүниелер туындауына тілекшіміз. Рахмет, мейрам құтты болсын. Сізге де рахмет, бірге болсын. Отанды сүйу ғажайып сезім. Адамға ол сезімсіз, отанға деген жауапкершіліксіз сенімді өмір сүру мүмкін емес. Ал әдебиетші? Литература призвана служить народу, воспевать его идеалы. Чтение открывает перед человеком новые горизонты, пополняет интеллектуальные ресурсы страны, является главным резервом развития человеческого потенциала нации. Поэтому заслуги писателей и поэтов трудно преувеличить. Жазушының ролі оны мемлекеттік адамға теңететіні. Ұлы Абай атамыз өнер өмір шындығымен қосылғанда ғана шынайы болады деген. Иә, олай болса дәл қазір сахнада халықаралық байқаулардың лауреаты Мағжан Аманжолов Абай әндеріне құлақ түрейік. Oh, you too.
Молодой талант подобен пламени на ветру. Чтобы он разогрелся в полную силу, ему нужна забота и поддержка. Именно поэтому фонд Нурсултана Назарбаева ежегодно вручает данную премию, чтобы поддержать и направить вас, дорогие наши молодые писатели, мыслители, поэты и драматурги. Біз барлық лауреаттарды жеңістерімен және де істерінің жоғары бағалануымен тағы да құттықтаймыз. Мы еще раз поздравляем вас с заслуженными наградами. Пусть путь в большую литературу будет для вас полон новых открытий и талантливых прозрений. Біз еліміздің барлық жазушыларына миллиондаған оқырмандарын болуын тілейміз. Сіздер үшін уақытта, тілде, шегарада кедергі болмасын. Шығармашылықта мол табыста болғайсыздар. Және барша қазақстандықтарды тәуелсіздік күнімен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, бейбіт заман болсын. Жақсы күндерде жолыққанша. Мы с вами не прощаемся, а говорим до новых встреч.